Қазақ парламенті жазғы демалыстан кейін жұмысына қайта кіріседі. Бүгін қос палатының бірлескен отырысы өтеді. Бүгінде заң шығарушы органның қарауында еліміздің әлеуметтік-экономикалық әлеуетін айқындайтын бірқатар заң жобалары бар. Айта кетейік, бұл 5-ші шақырылымның 4-ші сессиясы болмақ. Қазір менің әріптесім Жадыра Медетбек парламенттен бізбен тікелей байланысқа шығады. Жадыра, бірлескен отырыста қандай мәселелер талқыланбақ? Рахмет Жанар, екі ай бойы демалыста болып, тынығып келген депутаттар бүгін қайта қызметтеріне кіріседі. Қос палатаның бірлескен отырысын мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев өз ашады деп күтілуде. Жалпы өткен сессияда парламент қабырғасында бірқатар өзгерістер болды. Сенатқа да, мәжіліске де жаңа төраға сайланды. Сондықтан болар бүгін президенттің өзі қатысатын болғандықтан сенаторлар мен мәжілісмендер отырыс өтетін залға ертерек келіп жайғасуда. Көптен бері көріспеген әріптестер бір-бірін құшақ жая қарсы алып, төс қағыстырып, емен жарқын болысуда. Жалпы тізе қосып қам жасаған халық қалаулары 104 заң жобасын қабылдаған болатын өткен жылы. Олардың басым бөлігіне елбасы қол қойып, көпшілігі өмірге жолдама алды. Жанар? Жадыра, қабылданған заңдардың маңыздылығына тоқталып өтсең, биылғы сессияда қандай заң жобаларына басымдық берілмек? Иә, Жанар, қабылдаған құжаттардың ішінде әсіресе 2014-2016 жылдарға арналған республикалық бюджетті жетілдіруге бағытталған заңнаманың орны ерекше. Өйткені дәл осы құжат аясында еліміздің әл-ауқатын жақсартып, жұмыспен қамту, өңірлерді дамытып, шағын және орта бизнесті қолдауға қосымша қаражат бөлінген болатын. Бұдан бөлек кәсіпкерлікті дамытуды ынталандыру, қаржы секторының әлеуетін арттыру, инвестициялық ахуалды жақсартуға бағытталған заманауи заңдар да осы сессияның олжасы. Сондай ақ еліміздің құқықтық жүйесін реформалауға бағытталған қылмыстық заңдардың да шоқтығы биік. Жалпы өмір бір орында тұрмайды, сондықтан заңдарды уақыт талабына сай ұдайы жетілдіріп, өзгертіп отырған маңызды. Олай болса, биыл да депутаттардың жұмысы қауырт болмақ. Әзірге біздегі бар ақпарат осы. Жанар, сөз өзіңде. Рахмет, естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Жадыра Медетбек болатын. Біз жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырайық.